Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы үлгілі оқушы. Ребята, тема сегодняшнего урока называется «Примерный ученик». Мақсаты сөздерді ретімен қойып сөйлем құрау, көркем жазу, постер безендіруді үйрену. Сегодня продолжим составлять предложения в правильном порядке. Будем тренировать каллиграфический почерк и научимся украшать постер. Сабақты бастамас бұрын балалар оқушы қандай болу керек деген сұраққа жауап берейік. Перед началом урока, ребята, давайте попробуем ответить на вопрос, каким должен быть ученик. Оқушы әдепті болу керек. Оқушы тәртіпті болу керек, я? Ақылды, жомарт, адал болу керек. Осы қасиеттері бар оқушыны біз үлгілі оқушы деп айтамыз. Ребята, ученика, у которого есть присутствие все эти качества, мы называем примерным учеником. Я? Жақсы, келесі жаңа сөз үйренейік. Ребята, на странице 46 у вас есть задание жаңа сөз үйренейік. В этом задании вам даны предложения, которых нужно сопоставить с нужными словами. Мысалы, тез ашуланбайтын адам, первое предложение, то есть человек, которого трудно разозлить. Екінші, қорқақ сөзінің қарама-қарсы мағынасы. Антоним к слову трусливый. Ешкімге жамандық ойламайтын адам, человек, который никому не желает зла. Қолында бар нәрсесімен бөлісетін адам, человек, который делится всем. Тапсырманы үнемі орындайтын оқушы, ученик, который всегда выполняет задание. Үнемі рұқсат сұрайтын бала, мальчик, который всегда спрашивает разрешение. Теперь, ребята, тез ашуланбайтын адам, то есть человек, которого трудно разозлить. Это какой человек, одним словом? Это человек сабырлы, то есть спокойный. Вам нужно будет теперь к остальным предложениям найти нужные, то есть подобрать нужные слова. Это задание устное. Келесі екінші тапсырма сөйлемдерді мәнерлеп оқы, досыма кеңес. В этом задании мы будем читать выразительно предложение под названием «Совет другу». Ал бірге оқиық. Сен тәртіпті оқушы бол, сабақта телефон ұстама. Сен жауапты оқушы бол, үй тапсырмасын үнемі орында. Сен сабырлы бол, үніңе дауыс көтерме. Сен жомарт бала бол, қолыңда бар нәрсемен бөліс. Сен мейірімді бала бол, ата-анаңмен ұстазыңды, досың мен бауырыңды ренжітпе. Сен әдепті бол, ешкімнің жолын кеспе. Теперь самостоятельно, выразительно прочитайте предложение и обратите внимание на выделенные слова. Келесі үшінші тапсырма сөйлемдерді дұрыс ретпен қойып жаз. В этом задании вам нужно будет составить предложение в правильном порядке. То есть вам даны слова в разброс. Теперь их нужно правильно составить. Мысалы, көмектес сыныптасыңа сен. То есть помоги однокласснику ты. Как правильно мы его составим? Сен сыныптасыңа көмектес. Помоги однокласснику. Ребята, при составлении предложения вспомните порядок слов казахского языка. То есть то, что в подлежащее в казахском языке всегда стоит в начале предложения, а сказуемое в конце предложения. То есть сен – это подлежащее, отвечаешь на вопрос «кто?», көмектес – помоги, сказуемо отвечаешь на вопрос «что делать?».
С остальными словами точно так же нужно составить предложение в правильном порядке письменно. Келесі үй жұмысы, 5-ші тапсырма. Постерді көшіріп жазып, оны безендір. В 5-м задании вам даны предложение, то есть постер. Его нужно красиво списать и по своему вкусу его украсить. Енді сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.